ордасындай. Ортаға шығып біздағы сөз бастайық, еліне жолда орнаған ел басындай. Құлақ қойып халқына тыңдасаңыз, қанатын көкке қыран самғасынай. Салмақта бар сөзімді мен айтайын, асықтың астына қиған қорғасындай. Өткір тілді қазақтың біредім, қылыштың қынабын кескен алмасындай. Ақ шаштағалар бармысындар, Алатаудың шыңында қарбасындай. Ақ жаулықтан алар армысындар, өзеннің тұнғаққан арнасындай. Жаңа құдалар төргеміне шықтыңыздар, көп көтірген көктемнің жылқысындай. Жаны жайсаң жастар маманбысың, қазақтың қазы менен қартасындай. Бәрімізді үйістіп жүргеніміз, егеменді еліміздің арқасындай. Домаланып алдында тамада тұр, қоздың ерте туған марқасындай. Басым дейіп бәріңе сәлем бердім, мешіттің бас имам молдасындай. Патшаға сабыр, елімізде тыныштық боп, қазақты бір құдайым қолдасынай. Осындайда өлең айтпасақ болады тілмен жаққасын. Я құдайым шар болса жіберейін мен атпасын. Халқы менің тыңдаса тізгін балаң тартпасын. Көшік деген ғажап еледік, ғасырдың ашқан қақпасын. Бөріде болған бұл көшік тағылықтан атқасын. Жылқыда болған бұл көшік тұяғын серпіп шапқасын. Қыранда болған бұл көшік көгінде қанат қаққасын. Түйеде болған бұл көшік заманның жүгін артқасын. Тазда болған бұл көшік түлкінің ұзын баққасын. Аузы күйіп аш ішкен талайдың дәмін татқасын. Іргелі міне ел болдың, бостандықтан атқасын. Көшіктің күшті жігіттері сөзінде менің жаттасын. Я құдайым жар болып, көшікті құдай сақтасын. Ендеше бүгін сол көшіктің бір күшті жігіттердің бір ортамызға көкпарын әкеп тастағалы тұр. Ендеше орнымыздан тұрайық, мойынды есікке бұрайық, қолымызды ұрайық, қолымызды шарық ұрайық, бүгін келіп жатқан екі жасты ортаға шақырайық.